Джеки Чан, Шахрух Хан дегендер. Адам асса, Ой, істейм, қатысы. Ек бұрмай, тек білемін басқаға қатар өсті, екі бірдей жас бала. Екеуіне назар бұрды, ел бөлек. Өйткені олар дарын дейді, керек. Қайырлы күн, құрметті көрермен, сіздермен бірге Ахмет Лайф жобасы. Бүгінгі біздің қонағымыз мектебіміздің жас актері Асқар Ерасыл Жарасұлы, 6-шы сынып оқушысы. Ерасыл, қош келдің. Бұл біздің подкаст жасайтын, түрлі ойларымызды айтатын, ашық алаң сұхбаты. Студиямызға қош келдің. Біз сені жас актер ретінде танып бастадық. Қазір біз сенімен сыр сұхбат жүргізетін боламыз. Дайынсың ба? Иә. Жақсы. Бастаймыз ба? Бастайық. Жақсы. Ал Ерасыл, олай болса, осы соңғы түскен фильм болған оқиға фильмі, иә? Соңғы түскен фильмім, одан кейін тағы да бір киноға түстім, Қара алтын деген. Ол әлі шықты ма? Шықпады ма? Ол шыққан жоқ. Осы алдымызда көктемде шығады. Ой, қандай керемет. Одан бұрын болған оқиғаға түстің, иә? Иә. Болған оқиға фильмі қазіргі таңда бізде трендке айналды, иә? Иә. Оның жаңағы әндері болсын, үзінділері болсын, TikToktан, әлеуметтік желілерден, Инстаграмнан бүкіл жерден көре аламыз. Ал осы кино саласына жалпы болған оқиғаға дейін, басты рөлге дейін сен қандай фильмдерде болдың? Кино саласына қалай келдің? Мен білетін Ерасыл, мен сен туралы ақпаратта жинаған болатынмын. Сен 5 жастан бастап киноға түскен екенсің, иә? Иә. Жақсы, сол туралы толығырақ айтып кетсең бізге. Мен басында сол 2 жасымнан 4 жасқа дейін, 5 жасқа дейін садикте оқып жүрдім. Сол кезде менің апайларым менің қабілетім бар екенін біліп, анашыма айтты. Сосын анашым мені Жұлдызай Дүйсенбаеваның актерскийіне берді. Сөйтіп мен киноларға түсіп бастадым. Актерлік қабілетің сол бала бақшадан бастадың ба сонда? Иә. Қандай керемет, жарайсың. Жақсы. Болған оқиға фильміне қалай келдің? Болған оқиға фильміне ол съемкамен болады. Съемкалар. Кім байқады сені осы фильмде алу керек осы баланы? Басты рөлде ойнауы керек осы бала. Басты рөлді сомдап алып шығу керек деп. Кім айтты саған? Маған Шерхан Пырназар деген актерді білесіз бе? Иә. Мен соның мектебінде оқып жүрдім, и біраз киноларға түсіп жүрдім, сосын Дыш ағайға түстім. И сол Дыш ағай деген кинодан мені болған оқиға киносының режиссері мен содан байқап мені шақырды. Қандай керемет, жарайсың Ерасыл. Біз сені мақтанамыз, көріп жатырмыз, киноға да бардық, өте жақсы алып шыққансың, рөліңді өзіңнің. Қазіргі таңда енді кинода көрсетіліп жатыр үлкен экранда. Енді менде сұрақ мынадай. Кинода жүрсің, иә? Мектеппен, сабақпен киноны алып жүру, енді актерлік қабілет бұл өнер ғой. Осы өнермен өзіңнің сабағыңды алып жүру оңай ма саған? Қиын емес пе? Иә, қиын, бірақ апайларым мені қолдап, маған андай поддержка беріп, қолдау көрсетіп жатыр, иә, жан-жақта. Апайларға рахмет. Жақсы, керемет. Ең алғашқы түскен фильм қандай? Ең алғашқы түскен фильмім ол менің 5 жасымда түскен кино, ол Қажымұқан. Қажымұқанға түстің. Ол кезде өте кішкентай болған шығарсың, иә? Иә, кішкентай болдым. Кімді кумир көресің өзіңе? Кім сенің ұстазың, немесе жаңағыдай өнер жолындағы ағам деп? Енді сен бастаушысың ғой өнерді осы? Шерхан Пырназар. Шерхан Пырназар, иә? Кумир ретінде көре аласың, иә? Маған сол киноларға түсіп, маған ақыл беріп сөйтіп. Қолдау көрсететін, ақыл кеңесін айтатын ағаң болып табылады, иә? Қандай керемет. Кім себепші болды? Анаң ба? Сені өнер жолына тартқан? Иә, анам себепші болды. Ең басында анашым мені бір кастингқа апарған. Сол кезде мен кішкентай едім, есім жоқтау еді. Сол кезде киноға түспеймін деп, өзім бармай қойғам. Анашым менің қабілетімді білген. Ал мен ол кезде есім жоқ. Сол кезде мен киноға түспеймін деп, сол киноға түспей кетіп қалғам. Сол кезде түскенде қазір уже көп кино болатын еді. Жақсы. Әр нәрсенің бір қайыры бар, иә? Ол киноға түспесең де сен қазір басқа үлкен де киноларға түсіп жатырсың. Керемет, бұның өзі бір нәтиже. Қазір қаншадасың? 11-де. 11 жаста.
11 жасқа келген 11 жаста бола тұра осындай үлкен экрандарда өзіңді көру бұл бір үлкен мәртебе, жетістік. Бұның өзі бір адам үздіксіз нәтиже арқылы үлкен нәтижелерге жете алады. Иә, арманың қандай? Арманым бар. Менің арманым, мысалы, Джеки Чан, Шахрух Хан дегендер бар ғой. Олар әлемге танымал актерский бойынша. Ал Қазақстан бойынша Димаш Құдайберген әннен. Қазақстан бойынша актер жоқ, иә. Енді мен Қазақстан бойынша актер жоқ болған үшін мен сол әлемге танытқым келіп тұр, Қазақстанның актері бар екен дәлелдегім келіп тұр. Жақсы, бізде келесі сұрақ мынадай. Жалпы түсірілім барыстарында неше түрлі қызықтар болады, қызықты сәттерде, қиын сәттерде болады. Сенің есіңде қалған ең бір қызықты сәт. Осы болған оқиға киносынан айтшы. Қызықты сәт ол ең соңғы андай кадрларда болады. Біз бәріміз, анам, кинодағы досым, інім, ағам солар болып, бір-бірімізге су шашып, шелекпен су шашып ойнап жүреміз. Сол кез маған ең қызықты болды. Жақсы, ал ең қиын сәт қандай? Ең қиын сәт ол ортаңғы кадрларда болды. Анамды жерлеп, сол кезде мен андай жүрегім ауырып кетті. Андай қабірдің төбесінде тұрған кезде. Қарап тұрған кезде жүрегім ауырып кетті. Иә. Шынайы сезініп көрдім. Иә, шынайы сезініп кеттім. Жақсы. Мектепке оралайық. Ал сенің сабақ үлгерімің қалай? Сүйікті пәнің қандай сенің? Менің сүйікті пәнім ағылшын тілі. Сол пәннен жақсысын өзіме ұнайды. Жазуым да әдемі содан. Осы кино саласына қызығатын, өнерге қызығатын өзіңнің сенің достарың бар, иә? Қазіргі таңда жасөспірімдерде әлеуметтік желі арқылы неше түрлі дүниелер салыстырып. Сол жасөспірімдерге қандай кеңес бересің? Өзіңнің жаңағы кино саласынан болсын, өнер саласынан болсын. Неден бастаған дұрыс? Өзің неден бастадың мысалы? Өзіңді сен қалай дамытасың? Кітап оқисың ба? Спортпен айналысасың ба? Әлде бір киноларды көп көресің бе? Сол туралы бір лайфхак айтып кетсең бізге. Мен өзім басында актерскийға бардым, одан киноларға біраз шақырмады. Сосын дышағы болған оқиға дегендерге мен кішкене TikTok дегендер, Instagram дегендер де көмектесті, солардан тапты. Ал менің достарым сендерге айтарым, сендерді массовка киноларға шақырып атса, эпизод соған түсе беріңдер. Басқа режиссерлар сендерді сол артынан көріп қап, басты рөлдерге шақыруы мүмкін. Мені де сөйтіп алды. Жарайсың, қандай керемет. Ал Ерасыл, олай болса сенің актерлік қабілетіңді көрейікші. Мен қазір саған бір өлеңді ұсынамын, бір шумағын. Сол шумақты сен маған 3 эмоцияда салып берші, көрейік. Күлген, жылаған, қуанған эмоцияда. Қазір саған Мұхтар Шахановтың кітабы тұр екен алдымызда. Қарап айта берсең болады ғой? Иә, болады, қарап айта берсең. Қандай эмоцияны? Бірінші жай ғана оқып көрсет. Ерте деп отырарда біздің іңкар өлкеде, иық бұрмай тек білемін басқаға, қатар өсті екі бірдей жас бала, қатар жүріп сан өнерге машықты, бірге оқыды, бірге ойнады асықты, екеуіне назар бұрды елерек, өйткені олар дарынды еді керемет. Жақсы, енді осы өлеңді бізге күлген эмоцияда салшы. Ерте де отырарда біздің іңкар өлкеде, иық бұрмай тек білемін басқаға, қатар өсті екі бірдей жас бала, қатар жүріп сан өнерге машықты, бірге оқыды, бірге ойнады асықты, екеуіне назар бұрды елерек, өйткені олар дарынды еді керемет. Жақсы, енді жылаған эмоцияда салшы. Ерте де отырарда біздің іңкар өлкеде, иық бұрмай тек білемін басқаға, қатар өсті екі бірдей жас бала, қатар жүріп сан өнерге машықты, бірге оқыды, бірге ойнады асықты, екеуіне назар бұрды елерек, өйткені олар дарынды еді керемет. Жақсы, өте керемет.
Енді ашуланған эмоцияны салып көрші. Ертеде отырарда біздің іңкәр өлкеде, иық бұрмай тек білемін басқаға, қатар өсті екі бірдей жас бала. Қатар жүріп сан өнерге машықты, бірге оқыды, бірге ойнады асықты. Екеуіне назар бұрды ел бөлек, өйткені олар дарынды еді керемет. Өте керемет. Керемет Ерасыл. Өнеріне тәнті болдың ғой. Қандай керемет. Бір өлеңді түрлі эмоцияда оқу деген бұның өзі бір өнер. Өзіңнің актер екеніңді дәлелдедің десем болады осы кезде. Рахмет. Жақсы, саған Ерасыл. Осымен біздің қысқа сыр сұхбатымыз аяқталды. Саған шығармашылық табыс тілеймін, өнерің өрге жүрсін деймін. Біздің мектебіміздің, ауылымыздың, ауданымыздың жас қабілетті дарынды актері болып, өзіңнің атыңды, мектеп ауылдың атын әлемге танытатын актер болуыңа тілектеспін. Біз сені әрқашан қолдаймыз, қандай жағдай болмасын, қандай киноң болмасын, біз барып, көріп, қолдауға дайынбыз сені. Арман мақсаттарың орындалсын дедім. Айтар сөзің? Мектеп директорына, оқушыларға, апайларға айтар сөзім, сіздерге көп рахмет. Осымен біздің сыр сұхбатымыз аяқталды. Келесі кездескенше.